Бәріңе сәлем, сіздермен бірге мен Әсем Макс. Менің жаңа видеома қош келдіңіздер. Бүгінгі видеоның атауы менің бір күндік карантиндегі өмірім деп аталады. Сағат қазір деген 11, таңертең сағат 8-дерде мен деген сабақтарға қатыстым білімдегі, сосын бояндым. Әлі таңғы асымды ішкен жоқпын, сондықтан да қазір сабақ оқып параллельно таңғы асымды ішемін. Сіздер де тамақ жеп жатсаңыздар, астарыңыздан да болсын. Короче, мен мысып всегда далада шыққан кезде есіктің алдында не болып тұрады. Сол үйге қалай кіретінін көрсетейін деп едім. Если дауыс естіп тұрсаңыздар, қазір есікті ашамын. Сонда көресіздер үйге қалай кіретінін. Сағат деген 2:30 болып қалды. Мен бүткіл сабақтарымды оқып, бәрін бітірдім. Енді қазір киініп алдым, себебі мен қазір мектепке баруым керек, прививка алу үшін, укол алу үшін. 16 жасқа толған адамдар, жастар прививка алу керек. 63-ші справкаға. Вот, соған қазір прививка алуға мектепке барам. Вот, по идее, мен вообще там прививка деген нәрселерге вообще ұнамайды, потому что, то есть, алдында 2-3 жыл бұрын бізге айтты, типа, сейчас нормально. Алдында 2-3 жыл бұрын бізге айтты, типа, гриппқа қарсы прививка аласыңдар ма, деді. И біз, мен аламыз, все, анау-мынау. И потом алғаннан кейін, то есть алдық гриппқа қарсы, и екінші күні мен грипппен ауырып қалдым просто. Вот, но на прививка обязательно, потому что ертең 63-ші справка алғанда, сонда прививка алу керек деген нәрсе тұрады, короче, өзім түсінігім бойынша. Ал қазір мен деген 10 минутта тамақ жейін деп жатырмын, потому что бағанағы тамаққа тойған жоқпын, ал әлі менің қарным ашып тұр. Вот. Мен уже мектепке баратырмын, сіздерге бір айтайын деп едім. Помните, мен бұрын всегда мектепке баратқанда, мектептен келе жатырған кезде именно осы жерде видео түсіретін едім. То есть бұрынғы влогтарда мектептегі кеше мен соның бәрін қарап шықтым, типа, хочу обратно сол мектепте оқып жүрген кезге баруға. То есть қазір де мектепте оқып жүрмін ғой, просто қазір дистанционно ғой. Мынау жол именно начте всегда күн шығатын еді, мен всегда сіздерге соны көрсететін едім. Мынау мектеп. Солай. Сәтсіз ба? Где беседа? И давай неделю раз я возьму естественно, как хорошо. А другого тогда. И Шин. А чем удали? Естественно, делаем. Это как сказать? Неме тұққара? Покарама. Вот мама мне показала. Мама бірінші салып тайсыз, апай кетіп қалайын дегенім біраз ол. Асып тұр, мама бірінші саласыз, апай. Ауырама, апай? Ауырама? Ауырмайды. Вот этих просто у нас. Короче, ребята, кешкі асқа менде бургер. Знаете, мен бургерді 2 жыл жеген жоқпын. 1 жыл то есть менде брекет болды, соның кесірінен 2-ші жыл просто карантин басталып кетті, и вообще типа жейтін уақыт болған жоқ. Даже заказ бергенде тек қана там твистер, донер, типа сондай нәрсе заказ беретін едік. Вот. Так что бәріңнің астарың дәмді болсын, тамақ жеп жатсаңыздар. Солай. Короче, ребята, мен бана екпеден кейін үйге келдім. Потом деген
1 сағаттай ұйықтадым. Менде қазір сағат 4-ке тырнаққа жазылып қойдым, себебі тырнағым бітіш болып жатыр. Вот, последний раз сентябрьда істеткен болармын. Сондықтан да қазір тырнаққа бара Короче, ребята, как я поняла, мен сіздерге особо дым түсіндірмеппін, себебі былай кратко айтып кетіппін, и одан ничего не понятно, оказывается. Мен деген екпеден келгеннен кейін примерно сағат 4-5-терде маникюрға бардым. Менің Балзира деген досым танитын болсаңыздар, ол маникюрға бюджет етті, и мен сол маникюрға бардым. Да. Вот, мен сіздерге түсіруге тырыстым, және нормально түсірдім деген ойдамын. Мен наращивание жасаттым, себебі вообще наращивание жасатып көрген жоқпын. Если честно, басында 1-2 сағат непривычно, но қазір үйреніп кеттім. Мен просто қара түс жасаттым, себебі маған қара түс ұнайды. Думаю, видно. И мында молниялар бар. Білмеймін, көрініп тұрған жоқ па. Вот, потом маникюрдан кейін мен деген апалармен бірге бургерға заказ бердім. Бана айтып кеткенде мен бургерді 2 жыл жеген жоқпын. 2 жыл просто брекеттің кесірінен, карантиннің кесірінен. Ну, карантиннің кесірінен дегенде, типа, карантин кезде ешқайда шыққан жоқпыз, ешнәрсеге заказ берген жоқпыз. Но қазір карантин, по идее. Ну, решили, короче, заказать, вот. Но оны жеу барысын түсірген жоқпын. Вот. Но не заказ бергенімізді ана видеода бана көрсетіп кеткен болармын деген ойдам. Қазір сағат примерно 11, мен деген қазір сабақ оқимын, потом макияжды сүртем. Макияж дегенде көз, қас, ерін. Потом думаю, ұйықтайын. Вот, так что let's go, ребята. Осымен бүгін мен осы влогты аяқтайын деп жатырмын. Ертең особо ешқандай қызық нәрсе болмайды. Просто сабақ, и одан кейін стоматологияға барамын, болды. Все. Сіздерге осы видео ұнаса лайк басып, және де комментарий жазып, ең бастысы осы каналға тіркелуді ұмытып кетпеңіздер. Бәріңе пока.